Бұл жаңа күн бүгінгі бағдарламада сіздерге айтып көрсетер ақпараттарымыз көп. Сөз кезегін бізге ұсынған әріптестерге көп рахмет. Бүгін бейсенбі, маусым айының 15-і. Осыдан тура 21 жыл бұрын Абай шығармаларының жинағы Иранда парсы тілінде басылып шықты. Ал 2001 жылдың дәл осы күні Шанхай бестігі Өзбекстанмен толығып, Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылды. Бүгінгі күнге қатысты өзге де тың ақпараттар тілшіміздің бейне материалында. жылы маусымның 15-і күні жазушы Жұмабек Еділбаев дүниеге келді. Осыдан 84 жыл бұрын дәл осы күні Қазақстанның халық әртісі Мұхтар Бақтыгереев жарық дүние есігін ашты. 2000 жылы 15-ші маусымда солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Сәбит ауылында Сәбит Мұқанов атындағы мектеп ашылды. Бүгін Әзербайжан Республикасында ұлттық құтқару күні. Бүгін Қырғызстанда өрт сөндіру қызметкерлерінің күні. Кененбай Ырым Суанбайұлын көзі қарақты көрермен публицист, жазушы, баспагер ретінде жақсы біледі. Ол журналистік қызметін студент кезінде 1968 жылы сол кездегі Лениншіл Жас газетінен бастаған. Ал отбасын Жетісу ауылында мектепте бірге оқыған бала махаббатымен құрған. Мен 3-ші курстан кейін жұмысқа тұрдым. Содан енді ауылдан қол ұстасып келген адам екеуміз несін ұзартамыз. Әке-шешелеріміздің рұқсатымен 1968 жылы осы күз айында шаңырақ құрдық 22 жасымызда. 21-ден 22-ге өткен кезеңде. Бұл әрине жас сияқты да көрінуі мүмкін, бірақ мына отбасын құрған бізге жақсы болған себебі балаларымыз тез өсті. Тұңғыштары Шырын Алматы технология институтында профессор, екі ұл бір қыздан алты немере сүйіп отырған отбасының отанасы Нұрғайша апамыз анасы мен енесінен алған тәрбиесін келіндеріне үлгі етіп келе жатқанын айтты. Жас қыз қалпымызда келін болып түскеннен кейін үлкен адамдарға қарап өсесің. Өз анаңнан алған тәрбиең бар, жаңағы енеңнен алған тәрбиең бар дегендей. Оны сыйлауға тырысасың, әрқашанда айтқан сөздерін орындауға тырысасың. Ол біздің өзіміздің бойымызға берген жас кезімізден дамыған қазақтың несі шығар. Сол сыйласып өстік. Бұл семьяда әйел адамның орны өте үлкен. Онсыз сен жаңағы шаңырақтың негізін дұрыс қалап, дұрыс саясат жүргізе алмайсың. Егер қандай да бір осы отбасылық саясатымыз болса, қандай да бір отбасылық біздің алға қойған мақсаттарымыз, қол жетіп жатқан табыстарымыз болатын болса, соның бәрі осы апаларымның арқасы деп білем. Нұрғайша апамызға осылай зор құрмет көрсетіп отырған Ырым ағамыз әкесінен алған үлгі өнегесін балаларының бойына сіңіріп, енді немерелеріне ақыл кеңесін беріп жүрген ардақты ата. Әкемнің мені қаншалықты тәрбиелеп, мені қаншалықты өссін жеткізсін деп жүрген қадырын енді түсініп, енді сағына бастаған кездер енді туып келе жатыр. Өзім мені жас ортасы 70-ге келген кезде. Жалпы әке саған үлгі өнеге ғой қашанда. Сол үлгі өнеге сол әкелердің аманатымен жүруге тырысасың. Әкелердің жолы ерекше. Апа, атаның 70 жасы құтты болсын. Мерейлі отбасының тұтқасы болып отырған Ырым ағамыз жасы 70-ге келсе де еңбектен қалмаған. Кезінде өзі құрған баспаны ұлы Заңғар басқарса, Ырым аға да кеңесшілік қызмет атқарып келеді. Өмірден түйгендерін көркем шығармаға айналдырып, оқырманға тарту етуде. Нұрболат Абайұлы, Ернар Айдарбек, Жаңа күн. Нұрлан Керімбай, Гудзюрю карате спортының бапкері. Бақтияр Несіпбек, Гудзюрю карате спорты бойынша
Азия және әлем чемпионы. Нұрлан Бақтияр, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Енді каратэ спортын баршамыз білеміз ғой, десе де осы гадзюрю деген түрі несімен ерекше? Осы жайлы айтып беріңізші. Жалпы гадзюрю, го деген қатты деген мағынаны береді. Дзю деген жұмсақ деген мағынаны береді. Бұның бастауын Окинава аралынан Жапонияның тарайды. Негізі бұл құпия болып келген. Әлемге жайылған кезі 45 жылдан американдықтар сол аралды жаулап алғаннан кейін ғана әлемге 50 жылдар тарала бастады. Әлемде өзі Окинавада 4 стиль бар, үлкен-үлкен мектеп қалыптасқан. Соның ең тараған түрі шоринеру, біз айтып жүрген шатакан шитарулар сол бағытқа кіреді. Және екінші әлемге үлкен тарағанның бірі осы гадзюрю бағыты. Жаңағы 4 мектепте қалыптасқан, соның ішіндегі гадзюрюдің тағы бір әлемге ерекшеленетіні, мұнда жарыс өткенде шектеу аз. Яғни ұстасуға да болады, күресуге де болады, қалқындыруға да болады, қол қайыруға болады, аяқ қолда істейді. Сондықтан бізде Қазақстанда бұл жақсы жайылған және қазақ балдары көп барады десек. Енді бұл каратэнің түрімен кішкентай балаға неше жасынан бастап қатысуға болады? Енді біз 6-7 деп алып жатырмыз. Мектепке барған кезде кішкене тәртіп үйренгеннен кейін. Ал 4-5 жастықтар бар, ол өте аз. Баланың жағы бір жақсы дайындығы бар бала болмаса көбіне келмейді. Келесі сұрақ Бақтиярға болсын. Бақтияр, не себепті осы спорт түрін таңдадыңыз, гадзюрю? Және де қанша жастан бастап айналыса бастадыңыз? Жалпы бұл спорт өзін айтып отыр, бәрі бар бұл жерде қолдан аласың, күрес, ұру, партерде де біраз жұмыс істейсің. Сол жағымен ерекше болды. Шектеуді ұнатпайсыз ғой. Жалпы ережесі жекпе-жекке кішкене келеді, соған ұқсайды. Сондықтан да осы спортта жүрміз. Енді қазіргі уақытта осы спортта жүргеніме 8 жыл болды. Қанша жаста келдіңіз? Жасырым болмаса. Енді спортты жалпы негізі 12-13 жастан бастадым. Енді білуімізше осы 8 жыл дедіңіз, 8 жыл ішінде Азия чемпионы, әлем чемпионы деген атаққа ие болған екенсіз. Жалпы атақты ол қалай өзіңізге? Ұнай ма? Бұл спортты енді ары қарай дамытасыз ба? Бұл спорт түрі негізі олимпиада түрлеріне жатады ғой? Жоқ, жатпайды. Енді міне каратэ қазір олимпиадаға кіріп жатыр. ВКФ-те спорттық бағыты кіреді, біздің бағыт кірмейді. Өйткені бұл қиындау шығар. Осы гадзюрю спортымен айналысу үшін адам бойында қандай қасиеттер болу керек? Бір шектеулер бар шығар, маған айналысуға болады, маған болмайды деген сияқты. Енді дені сау адам болатын болса, бәріне болады. Қайта бұның спорттық бағыттарға кішкене жылдамдығы көп адамдардың икемі келеді. Бұған сіздің қай неңіз келіп тұрады, жақсы күрессеңіз де болады, аяқ қолыңыз кейін қой боласыз. Аяқ қолмен жақсы десеңіз, күрестік кейін боласыз. Сондықтан бұған жағы универсальный, қай бағытқа икеміңіз келеді, соны әмбебап болып кетіп тұр ғой. Әмбебап болып кетесіз. Ал спорттық бағытта орада шектеу болып қалуы мүмкін. Енді бұл спорт түрі қай мемлекеттерде жақсы дамыған? Жапонияның өзінде де бұл гадзюрю бағыты өте жақсы дамыған. Ал әлемдік деңгейде Американың, Латын Америкаларында, Американың өзінде өте, Канадада өте жақсы дамыған, Европалардың өзінде, Африканың және оңтүстік Африкада, біздерде Кеңес одағының төңірегінде Ресей, Украина, Әзірбайжан, Грузин бәрінде жақсы дамыған. Негізі салмаққа қарайды ғой, енді былай өлшеп барып қана өзі салмақ-салмақ болып төбелесетін шығар. Иә, кәдімгі. Енді Бақтияр, неше жасында әлем чемпионы болдың, неше жасында Азия чемпионы болдың? Енді 18 жасымда Азия чемпионы болдым. Осы 19 жасымда әлем чемпионы болдым. Әлем чемпионы, иә? Бәрекелді. Негізі гадзюрюдан чемпионаттар елімізде жиі болып тұра ма? Қазақстанда жыл сайын өткізіледі. Ал әлемдік осы соңғы 2015 жылға шейін жылда өткізіліп келген. Соңғы финансы және нелерге байланысты, қаржы нелеріне, кризистеріне байланысты 2015 енді бил болады. Бил сентябрь.
42 айында 12-сінен 18-інде Румынияның астанасы Бухаресте әлем чемпионаты болады. Ал елімізден қандай бетке ұстар спортшыларымыз барады? Енді 8 салмақты бізге ұсынып отыр. 8 салмақта да балдарымыз бар. Бұрын әрқайсы да әлем чемпионатында жүлдегер болған, Азияның чемпиондары болған балдар 8 салмақта да. Енді біз әлемдік деңгейде 60 елдің ішінде үштікке кіріп жүрген ел боламыз. Томаша. Сондықтан егер бірінші немізбен баратын болсақ, нөмірлерімізбен баратын болсақ, біз сол үштігімізден көрінуіміз керек тағы. Енді Бақтияр, бұл спорт адамды неге үйретеді? Сіз осы спортпен айналысып жүріп, не үйрендіңіз? Енді жалпы бұл спортта ең бірінші тәрбие осы спортқа келіп, жаңа жақсы жолмен осы спорттың арқасында, жаңа спорт бағытында жүрдім. Яғни рухани тәрбиеленесіз, иә? Сосын? Сосын мен жаңағы сол қорғаныс өзің. Нұрлан, енді өзіңіз жаттықтырушысыз ғой. Кейде аналар өздерінің балдарына уайымдап жатады. Ой төбелес, каратэ болсын, бокс болсын, жарақат алады, ауырып қалады. Деп енді уайымдаймыз ғой. Осындай аналарға не айтасыз? Негізі спорт деген шынықтырады, тәрбиелейді. Сонымен қатар? Бізге кішкенай балдарын алып келгенде қайта қазақтың келіншектеріне әйел адамдарын өте үлкен рахмет етеміз. Қайта қазір алып келгенде ер адамдар қорқақтап тұрады. Бұлар ұрады екен, тебеді екен, қылқындырады екен. Сол қайта әйел адамдар басым. Біздің 70-80% жанкүйерлеріміздің жағы деніңде сау болады, өзіңді қорғайды аласың деп. Сондықтан келгеннен кейін олар жаттығу процесінде көреді. Балаға аз-аздан беріліп келіп, икемі күшейгеннен кейін ғана жүктеме күшейеді нагрузка. Сондықтан аталар бір көргеннен бірінші жаттығуда отырады, мынаның өте грамотно қойылған кішкентай балдарға программасы, өте методикасы жақсы орын. Соны түсінеді де ата-аналар қорықпайды. Жалпы спортта келгісі келіп, алайда қай түрін таңдай білмей жүрген жасөспірімдерге ата-аналарға қандай кеңес бересіз? Осы каратэ түрлерін алатын болсақ. Енді әркім өзіне қарай сүйеді. Мен әрине өзімдікіне аламын. Спорттың қайсысы болмасын жаман емес. Оның үстіне бұл үлкен қала ғой Алматы. Сондықтан ол алып келу, алып кету де өте қиын. Қазір ата мен апа өте дефицит қалада, сол жа балдарды тасып жүретін сол кісілердің есінде, мойында. Сондықтан үйінің жанына жақын жерге баруға тырысатын болады. Ал жалпы біздің бағытқа келсе, енді бұл жерде жа айттық қой, әмбебап. Сондықтан өзіне керегін тауып ала алады бала. Қайсы икемі келіп тұр, сонымен кете беруге болады. Бақтияр, нешіншіден? Біріншіден тапсырады осы. Енді күзде бірінші данға тапсырады. Қара белбеу? Жоқ, қазір қоңыр белбеу. Қоңыр белбеу. Бірінші данға енді тапсырады. Өйткені бұл бағыт қиын. Қол, аяқ, күрес болғаннан кейін әмбебап болған үшеуінде. Бұны тапсыру барысы төбелес пе, әлде сол ката белей ме? Ката көрсетеді. Енді катаның ішінде жиынтық. Катаның ішінде бірінші ката көрсетсе, соның ішінде бірінші жеңіл түрлерін көрсетеді. Бұны Қазақстанда қорғауға бола ма? Мен үшінші данға дейін экзамен қабылдай аламын. Одан жоғарысын енді тек Окинавада. Тамаша. Бәрекелді. Ал Нұрлан, Бақтияр, студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергендеріңізге рахмет. Енді экранның ар жағында отырған көрермендерге таңғы тілек айтып, кішкентай балақайларды спортқа шақырсаңыздар болады. Қандай спортпен айналыссаңыздар да, сол спортта көптеп еңбек етіңіздер, көп еңбектенсеңіздер, еңбектеріңіз жанады. Бұл тамаша сұхбатты тілшілеріміз дайындаған бейне материал жалғастырады. Белгілі суретші Серғазы Жаманғараев сурет өнерінің бірнеше жанрын еркін меңгерген қылғалам шебері. Ол әсіресе қазақ қоғамына кенжелеп келген кітапқа сурет салу ісін дамытып жүр. Кітапты безендендіру, оның безендендіру кезінде оның ішіндегі айтылатын жаңағы тарихи оқиғалар қарай суреттер салынады. Осы маған әуелден бастап қатты ұнады. Сонан бастап осы көптеген жазушылардың жұмыстарын, шығармашылық жұмыстарына сурет сала бастадым. Сол студент кезімізден бастап осы графикалық жұмыспен айналыстық. Жоғары оқу орнында шәкірт тәрбиелеумен қатар кітапқа сурет салу секілді қиын да жауапты істі меңгерген Серғазы Жаманғараев шетелдерге шығып олардан тәжірибе жинаған. Соның нәтижесінде бірнеше шетелдік жазушылармен танысып,
олардың да кітаптарын безендіруге атсалысқан. Но Англияға барғанда бір ағылшының несімен жазушысымен сондай сұхбаттасып, соғысының соңғы кезде соғысының кітабына иллюстрациялар жасап жатырмын. Бұйырса осы жақында бітеді. Онан кейін француз жазушысына соның қалғаны осы өзіміздің осы қырғыз мемлекеті Ресей елдеріндегі жазушылардың. Серғазы Жаманғараев осы уақытқа дейін 60-тан астам кітапқа сурет салған. Ұстаздарының бұл үлгісін шәкірттері де жоғары бағалап, өздеріне үлгі тұтады. Шәкірттеріне беріп жүрген өзінің тәлім-тәрбиесімен ерекше адамдардың бірі осы Серғазы ағайды айтуға болады. Ал бұл кітап графикасы таза осы суретші графиктердің қолынан шығатын үлкен жаңағы үлгі десек те болады. Сол Серғазыған бұл кітап графикасын жасау себебі болашақ жаңағы өзінің қолтаңбасын қалыптастыра отырып, келесі білім алу болсын, басқа да сабақтастарына бір үлкен мақсатта соған талпыныс көрсететіндей бір бағытта жұмыс істеп жатқан бір үлкен талпыныстың біреуі. Кейбір адамдар бір ай салуы мүмкін, кейбір адамдар бір ай салатын нәрсені 15 күн салуы мүмкін өзінің тәжірибесіне байланысты деп ойлаймын. Соның қаламақысы да енді кем болмайды, 200 мың ішінде, өйткені ішінде бір кітаптың ішінде орта есеппен айтқан кезде 14-15 жаңағындай көрнекі суреттер салынады. Нұрболат Абайұлы, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Ақшада достық жоқ дейді. Дей тұрған мен серіктес ретінде кәсіптен нәсіп көріп жүргендер жетерлік. Бизнесмен мен серіктес арасындағы алғашқы диалог қандай болуы шарт? Тайыр Нұғмановтың пікіріне құлақ түрейік. Кәсіпкер үшін серіктеспен жұмыс жасау қаншалықты тиімді? Кәсіпкер үшін серіктеспен жұмыс жасау қаншалықты тиімді дейсіз бе? Енді қазіргі таңда кәсіп ашу өзінше бір тренд болса, оның ішінде бірігіп кәсіп ашу ол да бір тренд деп айтсақ та болады. Одан кейін жалпылама әлемдік бизнеске әлі көз жүгіртетін болсақ, қазіргі таңдағы кез келген үлкен бизнестің бәрі екі адам болып басталған. Кем дегенде екі адам болып серіктеспен басталған бизнестер. Сондықтан бұл енді бизнес бастағанда көптеген қиыншылықтар болады ғой. Бір адамнан гөрі, бір бастан гөрі екі бас жақсы деп жатады, сол сияқты кішкене жеңілдеу болады әрине. Қаржылай жеңілдеу болады. Қаржылай да, психологиялық тұрғыдан да жан-жақты жеңілдеу болады негізінен. Бизнесмен мен серіктесінің арасындағы алғашқы диалогта қандай мәселелер қозғалады? Мен ойлаймын, ең басты екеуінің арасында келісімшарт жасалу керек. Ол өйткені ақша жүрген жерде әртүрлі. Яғни екі жақын дос болсын. Екі дос болсын, басқа болсын, бірақ бір атап өтетін нәрсе бар. Досыңмен бизнесқа келгеннен гөрі бизнеста жүріп достасқан өте тиімді. Ол достықтың да ұзағырақ болады. Өйткені мынау бизнеста жүрген соң досың болса кішкене еркелей бастайсың. Сен істей салшы, одан кейін күндердің күнінде уақыт келгенде сөз туады, мәселе болады, келіспеушілік болады. Сол кезде досың айтады, мен күндіз-түні 364 күн істедім, сен бірақ күн істедің, сен бүйтпедің, мен сөйтпедім деген сияқты болмайтын бір әңгімеден көрі. Әңгімеден екі серіктестің арасы ажырап жатады. Ал егер сіз осы бизнеста жүріп достасатын болсаңыз, әркім өзінің нақты функциясын біледі, әркім өзінің нақты жұмыстарын істейтін болады. Сондықтан жаңағы айтып өткендей, бизнеста жүріп достасқан тиімдірек. Егер де серіктес өз әріптесін орта жолда тастап кетсе, қандай жағдайлар туы мүмкін? Мен жаңа атап өттім, осындай жағдайлар туындамау үшін біріншіден келісімшартқа отырған дұрыс. Өйткені сен ол досың болсын, сенің ол ағаң болсын, басқа болсын, бизнеста достық жоқ дейді ғой. Кез келген неше түрлі жағдай болып жатады. Мысалға Алла сақтасын, енді апатты жағдайда болып жатады. Сондықтан кейін мысалға сен өзіңнің құқығыңды, өзіңнің пайызыңды қорғау үшін алдын ала бәрі жазылып қойған жақсы. Егер де жаңағы серіктес уәдесінде тұрмай жататын болса, онда кезде мен ойлаймын, мынау отылып екінші адам көбірек пайыз алу керек. Ол бизнесті, қай жақ бизнесті алып қалатын болса, екінші жақ сол бизнестің құнын екі есе төлеу керек. Сонда тиімдірек болады. Өйткені мынау жұмсалған ақшаны шығарып алу керек. Жоқ, жұмсалған ақша емес, мысалға бизнеспен қалған адам ол қалайда отып тұр.
Ал бизнессіз ақшамен қалған адам ол ақшалай екі есе көп алып қолды. Осындай жағдай екінші адам не істеу керек? Ақшалай? Ақшалай көбірек ақша шығару керек. Ол мысалға жаңасы мен егер бизнеспен алып қалып сіз шығарып тастайтын болсам, мен сіздің доляңыз 5 миллион теңге тұратын болса, мен сізге 10 миллион беруім керек. Егер серіктес кәсіпті тоқтататын болса, пайданы өзара қалай бөлісуге болады? Енді және атап өткендей, келісімшарт осы мәселелердің бәрі жазылу керек те. Бизнес басталмай тұрып, бұл мәселелер айтылу керек, қозғалу керек. Сонда кез келген жағдайда үлкен мәселеге ұшықпайды да. Егер бұндай мәселелер жазылмаса, кішкене қиындау. Енді ол жерде адами факторлар көп рөл атқарып кетеді. Өйткені адамның қанағатына байланысты, ұятына байланысты, сондай рөлдер көп басымдық танытып кетеді. Мысалға айтқанда мықтылар көп ақша алып кетеді ғой. Жақсы, Тайыр, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Ісіңізге береке тілейміз. Сау саламат болыңыздар. Құрметті көрермендер, эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонақтарымыз өнерлерімен елді тәнтетіп жүрген жарасымды жұп Әділ мен Дана. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Рахмет, қайырлы таң. Айдарымыздың дәстүрлі сұрағы, енді әлем бойынша күніне 500 миллион шынайы кофе ішіледі екен. Өзіңіз жалпы қаншалықты кофе ішіп тұрасыздар күніне? Енді күнде ішеміз деп айта алмаймыз. Көбінесе күніге ішетін мынау қазақта бір сөз бар ғой, машина маймен, қазақ чаймен деп ше. Енді шаймен, шай ішеміз көбінесе, қазақтың сүт шайын, қара шайын. Мен де кофені аздап ішем негізі, өйткені көп ішкен негізі зиян деп айтып жатады. Бірақ десек те енді арасында кейбір жақсы-жақсы түрлерінен ішіп тұруға тырысамыз. Аға, енді жаңалықтарыңызбен бөліссеңіздер. Біз былтыр Астана қаласында концерт бердік. Үлкен пирамида залында, орталық ана бейбітшілік және келісім сарайында концерт бердік. Хабар арнасы түсірді. Концертімізді көптеп беріп жатыр. Осы арадан хабар арнасына, телеарнасына үлкен алғысымызды айтамыз. Сосын кейін сол концерттің ары қарай жалғасы ретінде біз көптеген жерлерге гастрольдік сапармен бардық. Жамбыл облысы, Ақтөбе облысында, осы жақында ғана Шымкент облысынан келдік. Одан кейін енді қазір жаңа әндер жазып жатырмыз. Бұйырса, Данаға бейнебаян түсірейік деп жатырмыз. Қызға тілек деген әні бар. Дана, енді өзіңіздің төл шығармашылығыңызға ауыссақ. Одан бөлек енді жеке әндер жазып жатырмын. Тойға тілек деген әнді жаздым. Енді қазақта тойсыз елестету мүмкін емес қой. Қазақ бар жерде той бар дегенде, сол тойға шашу ретінде сондай бір әдемі той бастар ән болсын деп осындай ән жазып жатырмын. Одан бөлек өзімнің бұрынғы әндерімді жаңартып, жаңадан өңдеу жасап жатырмын. Негізі біраз әндер жазып жатыр, жұмыс жасалып жатыр. Жаңа жоспарларыңыздың барысында жаңадан Асыл жарым атты әнін шыққанын айттыңыздар. Енді осы орайда біздің көрермендерге осы әнді орындап берсеңіздер. Танекеміз орындап берейік, қабыл алыңыздар. Мазаласам, жазаласам, сен төзе аласың ба? Сынақтарға, жырақтарға мен үшін барасың ба? Еркелетем, ертегетем, ардақтап аялаймын. Қорғаның боп, орманың боп, жаныңда саялаймын. Асылымсың жаным, ғашығымсың жаным, сағынып келем саған. Сыңарымсың жаным, жүрәнімсің жаным, мәңгілік сенем саған. Өмірімсің жаным, көңілімсің жаным, қашанда қасыңдамын. Бақытымсың жаным, жақытымсың жаным, аяулы асыл жарым, аяулы асыл жарым, аяулы асыл жарым. Жаңа әніміз. Әділ аға, енді сізді қазақ халқымен қатар Қытай Халық Республикасы да жақсы тыңдайтын білеміз. Алдағы жоспарларыңызда Қытай Халық Республикасына барып концерт беру ойларыңызда бар ма? Ал енді жақында ғана осы ұсыныс түсіп жатыр. Бұйырса біз 15 күнде Қытайға барамыз. Үлкен қаласында, Чыңдау қаласында үлкен мереке болайын деп жатыр. 15 күндік осы Чыңдау қаласының бір қала күніне байланысты мереке. Соған барып үлкен концертте өзіміздің әндерімізді шырқаймыз.
қытайша айтамыз, және дана бұйырса қазақтың домбырасын сол жерде күмбірлетіп көрсетейін деп отыр. Сізді қытайша ән де айтады дейді. Тіпті ән айтып та жүр екенсіз. Осы орайда біздің көрермендерге қытай тіліндегі әніңізді орындап берсеңіз. Көп деген жаңаға қытайдан кісілер келіп жатады ғой қонаққа. Сол кезде домбырамен қытайша бір ән орындап беремін. Йоляңдай биао дышин деген сол қытай тілінде орындалатын халық әні. Яғни бір ерекшелік болсын деп сол әнді орындап жүрмін қазірде. Абай, домбырасы да орындай аласыз ба сол әнді сұрайтын болсақ? Әрине орындай аламын. Онда қытайшасын орындап берсеңіз. Қытайша йоляңдай биао дышин деген халық әнін орындап берейін, қабыл алыңыздар деп қояйын. Нивен о айнию, душан о айнию, жефен о дачин еджен, о ди ай еджен, юляндай бяо дачин, чин чин дай гуан чин. Жауы сыңын дау ружин, Нивен уа ай нию, Дошын уа ай нию, Жефен оды шин ежін, Оды ай ежін, Йоляңдай бяу оды шин, Йоляңдай бяу оды шин. Тамаша, керемет. Енді сұхбатымыздың барысында өздеріңіздің жаңалықтарыңызбен бөлісіп, сонымен қатар жоспарларыңызды айтып жатсыз. Енді аға, алдағы уақытта бір 10 жылдың көлемінде қандай бір мақсат қойып отырсыздар? Жоспарда енді данаға да өзіне тән бір салон бірдемелер ашып беру. Мен өзімнің бұрыннан жасап жүрген сол ресторан, кафе, сондай бизнесті ашқан мен ресторанын болған бұрын Қытайда жүргенде. Сол жұмыстарды жалғастыру, данаға бір салон жасап ашып берсем бе деген ойым бар. Сосын кейін енді және дарға жоспарымыз көп. Мектеп, Әділ мен дананың балаларды тәрбиелейтін мектеп деген ойдамыз. Соған сол барлығын бір тұтас бір жерге бастасақ деген ойдамыз. Үлкен бір ғимарат салып, соған дайындалып жатырмыз бұйырса. Енді алдағы осы ойлап отқан жоспарларыңыз тек қана жүзеге аса берсін дейміз. Бізге алтын уақыттарыңызды бөліп, келіп сұхбат бергендеріңізге алғысымыз шексіз. Осы орайда біздің көрермендерге айтар таңғы тілектеріңіз болса. Осы сіздерді көріп отырған хабар арнасының жаңа күн бағдарламасын көріп отырған бүкіл қазақ еліне амандық тілейміз. Еліміз тыныш болсын, төбемізде көк туымыз мәңгілік желбірей берсін. Қазақтың әрбір отбасына құт береке тілейміз. Экспомыз аман есен өткізіп, абыроймен өткізіп, қазақ деген елді бүкіл әлем таны берсін. Экспо да енді мереке ғой, мереке құтты болсын ағайын. Жаңа-жаңа әндерімізбен халқымызды қуанта берейік. Рахмет. Ал құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта болған өнерлермен елді тәнті етіп жүрген жарасымды жұп, Әділ мен Дана. Келесі таңғы кофе айдарында кездескенше. Келелі кеңестер мен пайдалы ақпараттар, сырлы сұхбаттар тек қана хабар арнасында. Сондықтан әр таңда біздің бағдарламаны көруді ұмытпаңыздар. Жаңа күн жақсылығын ала келсін. Сырым бар мен
болсын.